안 꺼낸 게 남아 있는 것 같은데. Hello. Сәлем, YouTube. Бүгіннен бастап менің отпускнойым басталады. Бірінші күн. 2 апта қалғам. Келесі апта Ақтауға барам, қыдырып. А так, бұл влог не жайлы болады. Менің осы демалыс күндерімді. Жоқ, мен қазір кішкене дайындалып алайын атты жаттым. Не айтарым білмей қалдым ғой. Ладно, кішкене дайындалып, сосын барып айтам. Пока. Сәлем. Сіздермен бірге Перизат. Мен Алматыда тұрамын. Алматыда жұмыс жасаймын. Мамандығым программист, фронтенд разработчик. Осы бүгіннен бастап 2 аптаға отпускной алдым. И қазір мен Алматыда қыздармен квартирада тұрамын, сол үшін осы апта үйде жалғыз болатын кезде көп болғаннан кейін осы сәтті пайдаланып влог түсіргім келді. Бұл аптаға план. Мен өзіме негізі күз мезгілі қатты ұнайды. Ауа райы да, атмосферасы да, табиғаты да. Сол үшін хочу осы апта енді Алматыда примерно 3-4 күн боламын, сосын Қаскелеңге кетемін. Оған дейін осы Алматының күзін тамашалап, сыртқа көбірек шығып, кафелерге барып деген сияқты. Сондай бір планым бар. Плюс кітап көбірек оқығым келеді. Осы аптаға пландап отқан кітаптарым ол менің Стивен Кинг 11-22-63 деген. Бірінші рет оқып жатыр негізі Стивен Кингті. Алдында бастаған, примерно 126 бетке кеппін. Өте жеңіл, тез оқылатын кітап. Бір кино көріп отырып, или сериал көріп отырған сияқты ощущение беретін кітап екен. Сол үшін де, білмеймін енді менің өзі бар жоғы демек қойым. 798, 800 бет, короче. И осы аптаның соңына дейін Ақтауға барам дегенше бітіргім келіп отыр. Көреміз, короче. Иншаллах, бәрі жақсы болсын, жақсы болады, и так жақсы деген нәрсе не қылады. Мен бұрындары бәрі жақсы болады деп көп айтамыз ғой. И мен қайтадан өзім не қыламын да, жоқ, сенде бәрі жақсы деп ше. Шынымен былай қарап тұрсақ, ойлансаң, бізде бәрі жақсы, қазір жақсы деген сияқты, шүкір. Білмеймін енді қалай шықты. Мен всегда осылай видео түсірем, сосын редактор айтады ке, видео қосап, бір кезде сөйлеген сөздер ұнамайды, түрі ұнамайды деген сияқты, сосын қайтадан ой қош деп мотивациям бәрі кетіп қалады, өшіріп тастаймын. Бұл жолы бүкіл немді жинап, сила волямды жинап, иншаллах, бір жарыққа шығуына септігін тигізем деген ойдамын. Не дедім? Осы видеоның жарыққа шығуына бар күшімді саламын. Егер осы видеоны көріп отырсаңыздар, значит, молодец, Пико.
Үйге келдім. Только посылка Алиэкспресстен алып үлгердім. Ужасно ауыр. Сағат 5-тен асып жатыр. 5-тен 13 кетті. Қазір тез екінті оқып, сосын тамақ істеу керек. Мен бүгін ойлайдым, ғой тамақ ішіп алып, типа тамақ істегеннен кейін кешке кафеге барам деп. Но пока ол план болмайды сияқты, потому что кеш болып кетеді слишком. 아침에 잔인하게 깨워서 김에 밥을 싸먹이고 지가 갈까봐 같이 어린이집으로 뛰고 날 향해서 손을 들고 들어가는 뒷모습을 본 그런 날들이요. 그러니까 정말이야.
suppose they're not too far from all the songs I sing when I'm alone late in my car. And if I were the postman awake for the afternoon, I'd be the lucky someone who's dropping off too. But I think I like it better when I sleep late myself. For all I know, perhaps the birds don't. Hello. Сөйлемегелі көп болды ма? Бүгін влогты бастағаныма уже 3-ші күн. Бүгін наконец-то Темурдан заказымды ала алдым. Очередь более-менее аз болды. Қазір анпакинг жасап жүрмін. Менде сол жаңалық, бүгін уже среда. Ертең үйге қаскелеңге қайтам. Оған дейін заттарын бәрін жинау керек. Потому что ары қарай уже қаскелеңнен ары қарай суббота күні үйге ұшамыз Ақтауға. Давайте бірінші... Ой, носки. Осы носкилер үшін күтті негізі. Заказ. Что-то арық. Кішкентай сияқты ма? Жоқ, нормально екен. Андай қысатын нема деп едім. Қоңыр түсті. Носки. Сосын андай зоны щетка. Басына кигізетін. Жолға шыққанда не алғанда істейтін. Плюс жақында мындайға моза болып кетті ғой. Соткаға тағатын. Осындай жұмчықпен. Качестволары прям жақсы көрініп тұр енді. Иісі де қатты жоқ. Молочный. Негізі молочный көбірек беру керек. Көбінесе молочный цвет. Носкилер ұнайды. Так. Жеп қойғым келетін цветтер. Тоже. I like it. Андайдың атын ұмытып қалдым, негізі бір аты бар осының. Сотка аяйтын. И как нәрсе бар, конечно. Косметичка. Кішкентай. Как раз то, что я хотела, если честно. Үлкен болып кете ма деп ойлап едім. Ұзындығы да как раз тура келді. Түрінің сүйкімдісін ай. Сосын ертең біз неге арамыз ғой енді пляжға. И жайып отыратын нәрсе керек болды да. Эстетичный такой. Плюс с собой алып жүргенге ыңғайлы. Ондай бердім. Қандай цвет берерімді ойлан. Көк әдем болатын сияқты болды. Теперь где? Просто ойымда сол өлең тұрды. Деп билеп салғанды салсам, комментте примерно айтат жарайдыңдар. Как ты можешь орамал хиджаб тағып олай билеуге деп. Енді дұрыс шығар, просто мен тақып алғым пока ол нәрсеге жетпей жатыр. Конечно, я вам бәрібір билеуден салға. Но... Білмеймін так. Мен неге соншама 2 пачка берген, сол не болып тұрмын.
мынадан да 10 болады ма? Бір реттен, 2 рет бір таблеткадан. 10 не? Сосын мынаны. Қараса, айтпашы. Қалған жағына мыналар сия ма? Ана менің ішіне. Вообще прикольный екен, иә? Мына ішіндегісі кішкентай гүлдер, қарашы. Иә. Ортасы. Шынымен. Әдемісін, ішіндегі гүл әдемі сияқты, әдемірек сияқты ғой. Так, 1, 2, 3. Сәлем, бүгін сенбі, уже мен Қаскелеңдемін. Влогты бір қорытындылай кетейін деген ниетпен қазір видео түсіріп отырмын. Осы аптаға, осы влогтың басында айтқан шығармын, көп пландар бар еді бітіретін, потому что отпускнойда уақытым көп болады деген бір үмітпен біраз план құрып тастаған едім, бірақ өкінішке орай деймін ба, көп нәрсені істеп үлгермедім. Плюс кітап жаңағы 11-22-63 деген кітаптың примерно 300 бетін ғана оқи алдым, қалғаны әлі оқылмады. Солай, білмеймін, уақыт деген нереально тез өтіп кетті ғой. Бүгін бізде уже түнде Ақтауға ұшамыз, иншаллах. Мен ойлағандай енді влог түсіре алмадым, бәрібір қиын екен камераны везде алып жүру, осылай отырып сөйлеу, андай не істедім, не қойдым деген нәрселердің барлығын айтып жүру. Бірақ енді максимально постаралась түсіруге. Иншаллах бірдеңе шығатын шығар деген ойдамын. Солай, енді келесі апта Ақтауда боламын, демаламын. Келесі влог чисто сол жақта болады енді. Соған дейін кездескенше. Бірінші влог явно может бір қателер кетті, может дұрыс емес шығып қалды, или түсініксіз басы бар, аяғы жоқ болып қалуы мүмкін. Надеюсь, түсінесіздер деген үміттемін. Келесі влогта кездескенше. Goodbye. Басқа не айтуға болады, білмеймін. Надеюсь, нам микрофоннан нормально естіледі дауыс. Очень-очень надеюсь.